ArcelorMittal Теміртау компаниясы металлургтер күніне орай ауқымды мерекелік шара ұйымдастырды. Өңір өнеркәсібінің дамуына қосқан ерекше үлесі үшін 20 озық өндіріс орнында еңбек даңқы төсбелгісі табысталды. Сахна төрінен барша теміртаулықтарды отандық эстрада әншілерімен танымал шығармашылық ұжымдар құттықтады. Мереке қарсаңында нағыз тосынсый болған автокөлікте өз иесін тапты. Теміртау мен ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы комбинатының қызметі бір-бірімен тығыз байланысты. Металлургтер күні компанияның әр тұрғын үшін отбасылық мереке саналады. Бұл күні озат өндірушілер мен металлургия саласының барша мамандары сый құрметке бөленді. Үздік 20 қызметкерге еңбек даңқы ордені табысталды. Спасибо за поздравление. За такую... Мен бұл күні ерекше қуанышқа бөлендім, өйткені мұндай жоғары наградаға ие болатындар өте аз және менің еңбегімді біздің басшылық пен ел үкіметінің елей бескергенін мақтан тұтам. Металлург мамандығы әрқашан еңбекқор және табанды адамдардың ісі болып қала береді. Олардың осы жолдағы жанқиярлық еңбегі, шеберлігі мен жауапкершілігі қандай құрметке де лайық. Осы комбинаттың іргесін қалағандар мен елімізге алғашқы металды бергендердің дағдарысымен қайта құру кезеңінен өткен және осы кәсіпорында сақтап қалғандардың, қазірде осы ArcelorMittal Теміртауда жұмыс істейтіндердің барлығына ерекше құрметімді білдіргім келеді. Мерекеге орай комбинат қызметкерлері арасында өткен ұтыс ойынында 49 велосипед өз иелерін тапты, ал 53 ұтыс иесінің велосипед емес автокөлік алғаны нағыз тосын сый болды. Су жаңа көлік тақымдаған Сая Жакин ArcelorMittal Теміртау компаниясында 30 жылдан бері еңбек етіп келеді. Мерекелік шара барысында әйгілі қазақстандық поп орындаушылар Садырадин мен Мирас Жүгінісіп және ата аңызға айналған Дос Мұқасан тобы өнер көрсетті. Кеш соңындағы мерекелік отшашуда шара көркін аша түсті. Талғат Серікқалиұлы, Бақберген Панат, Қарағанды облысы, Хабар 24.